боксшы үшін бүгінгі жекпе-жектің бірінші раунды екінші раундтың басында да Рустемнің басымдығы байқалуда. Екі боксшының да жанкүйерлердің көп екені байқалады. Осы залда мүмкін бір аймақтан келген командаластар шығар. Сондай-ақ Жұмангелдінің біз Павлодар облысының өкілі екендігін айттық қой. Танытты бұл жерде. Кеудесін ашық қалдырып, қарсыластың өзіне жақындауына жол беріп қойды. Рүстемге де керек. Екінші раундтың аяғына таман Қостанай облысының өкілі айтарлықтай күш ала бастады. Қызуымен қостанайлық жігіт тағы да ұрып жіберген секілді. Рүстемге. Раунд аяғына таман қостанайлық өкілінің соққылары. Тағы да өте жақсы серия. Бұл раундта аяқталды, құрметті көрермендер. Екі раундтың қорытындысы бойынша қазірше Қостанай облысының өкілінің басымдығына Рүстемнің жақтан ең қызық сәттерді қайталап көруге мүмкіндік алып отырмыз. Плюс келу ателікке жол берді. Рүстем секілді қарсасқа қарсы ұрыста ұрысқа шақырудың ешқандай қажеттілігі жоқ, сонда кеуден ашық қалдыруға болмайды. Рүстемге керек де сол. Қаша жүріп ұрыс салуға ниетті қарсыластарын аттап бастырмайды. Дәл ұрат. Қықта ұстайды ылғи. Осы ұлттық құрамаға лайық шеберден осы ұлттық құраманың белді мүшесіне айналуына Рүстемді алдағы жекпе-жектерді де көруге үміттіміз. Ал Жұмангелдіге келетін болсақ,
бастапқыда бұл бұлғар болған шеверіне бапкерлері тактиканы дұрыс таңдамады. Қорғанысқа баса көңілі бөлі керек болатын. Енді өзінің бойының өзіндікіне сендіре айта алмаймыз. Жұманкелдінің қашықтықта ұстап, қаша жер ұрсысуға Рустем. Павлодар облысы өкілінің дәдірігі айтатын болсақ, екі басылдық бокшы Жұманкелді ашылуына себеп болды. Кез келген қарсыласты өзінің бокс мәнеріне ыңғайлай алатын, кез келген қарсыласын қорғануға мәжбүрлей алатын боксшы, өздеріңіз көріп отырсыздар ғой. Енді қашықтықта жұмыс істеп үйренсе, белгілі бір қашықтықта ұрыс салып үйренсе, жоғары деңгейдегі шебер шығады. Құрметті көрермендер, Рустем Жұмағұлов, Қостанай облысының өкілі, Павлодар облысының өкілі Жұманкелді Раев